түйткілі көп жол жайы тұрғындар үшін әрдайым мөзекті. биыл республикалық маңызы бар тас жолдарды жөндеуге 22 бүтін 19 миллиард теңге бөлінген бүгінде оның 87 жеті пайызы ерілді. жалпы облыс бойынша жөнделген асфальттың ұзындығы 533 шақырымды құрайды өңір басшысының қатысу мен өткен жиында атқарылған жұмыстарды сала мамандары баяндады биылдыққа жоспарланған 58 жобаның 46-сы аяқталған 11-і келесі жылға шегеріліп мердігер ұйымның жауапсыздығынан бір бағыттағы ташылдың құрылысы мүлдем басталмаған сонымен қатар құны 3 миллиард көршілес ресейге шығуға мүмкіндік беретін әйет варваринская автомобиль жолын қайта жаңғырту жұмыстары аяқталуға жақын осы жылы көлік инфрақұрылымын жақсартуға жергілікті бюджеттен 13,5 миллиард теңге қарастырылды елді мекендердің 187 көшесі жөнделіп жергілікті маңызы бар 19 учаскеде ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді 17-ші қарашадағы жағдай бойынша жұмыстар мен материалдардың сапасына сараптама жүргізу барысында 328 ескертулер жасалды оның 60%-дан астамы бейімбет майлин ауданында арқалық қаласына және денисов ауданына тиесілі Бар анықталған олқылықтарды жойу қажет облыс бойынша республикалық маңызы бар автомобиль жолдары 1534 шақырымды құрайды жолдың облыстық филиал директорының айтыуынша, осы жылға орташа жөндеуге 22 бүтін 9 миллиард теңге бөлінген бүгінде оның 87 жеті пайызы егерілген. на сегодняшний день выполняется работы по бүгінгі күні жол жиектерін жанарту, белгілер мен қоршау жарықтандыру бағаналарын орнату бойынша жұмыстар атқарылып жатыр және жалпы ұзындығы жүз шақырым болатын сегіз нысан ретке келтіріліп тұрғындарға пайдалануға берілді қазір қостанай әулиекөл сұрған және денисов Камаров автожолының орташа жөндеу учаскесінде жұмыстар әлі аяқталмады енді жолды күтіп ұстау мәселесіне тоқталар болсақ 11 мердігер жол ұйымдарымен шарт жасалған тас жолды тоздырып алмау тұрғысында 131 техника қолданылмақ ал аудандық маңызы бар автомобиль жолдарына 96 түрлі ұйым қызмет көрсетеді онда мамандандырылған 395 техника жұмыс істейді 2024 год вот три 3 наиболее востребованных участков екі мың жиырма жылы үш бағыттағы жол сұранысқа е. біріншісі сарыкөл солтүстік қазақстан шекарасының жөнделуі үш жылдан бері өзгерсіз. екінші арқалық ұлытау шекарасына дейін 87 жеті шақырымды тезірек аяқтау ғажет. үшінші ұзынкөл троеобратное тас жолы бұл кенестік кезді сипаттайтын жол десек болады осы бағыттағы жолдарды тез арада ретке техника мен адам күші жеткілікті сол себепті бұл тұрғыда қиындық туындамайды деп сендерді башылар. қыстың қандай болары беймәлім дегенмен сала мамандары кез келген жағдайда жолдың сапасын сақтап қалу үшін тиісті іс үш шаралардың бәрін жасаймыз деп отыр гүлім қажымқызы диар ахметчин Құстынай, телернаса.